Бірінші осыны тезірек. Иә. Күштігін бүйтіп тастайық. Бәрінде. Болды, осы мен сүртпеген, басқа ешкім де сүртпейді осыны. Сүртіп бүйтіп. Давай онда мен видео бастап жіберейін. Хей, барлықтарыңа сәлем! Сіздермен мен Хейтер. Достар, мен қазір ана жақтағы нобтың ауылына шабуыл жасайтын боламын. Ауылын құртып, бәрінің быт-шытын шығарып келетін боламын. Егер де сіздер де осылайтып каналға тіркелмейтін болсаңыздар, сіздердің де ауылдарыңа барамын. Иә, соның үшін тезірек каналға тіркеліп кетіңіздер. Ал олай болса, біздер бастайық. Тастап жіберейінші. Мына мусор. Танкым таяқ. Кетейік біз, әзір бүгін. Кет, жоғал. Жоғал. Жоғал, жоғал. Деп өлтірсем. Давай онда мен қазір біздерде креатив деген бар. Сандығын кузницаға кірейік. Сандықтың ішінде заттарым бар. Иә, міне, міне. Мыналарды алып алайық. Ең үлкен жарылатын бомбалар. Факелді де алайық. Оқтарын алып алайық. Мінекей, мына біреуін алып алайық. Бүйтіп қояйық та. Мына бір алма, бір мынандай көш. Аха, мына ТНТ-дан біреуін алып алайық. Мылтықтан көбін алып. Әнекей, болды. Мен дайынмын. Мен танкіге отырып қазір әзірге нубиктердің ауылын көрсетіп қайтайын. Міне, қазір сіздерге көрсетемін нубтардың ауылдан. Міне, достар, бізге қазір көрініп қоймау керек. Осы жерінен қазір көріп тұрайық. Ана жерде жүріпті, бір дұрыс деп әйтеуір осындай нубийский ауыл, әзір соны құртатын боламыз, достар. Мен ана өзім ауылыма барып танкымды алып келейін. Кейін біздерге әмме жителдер өлтіріп үлгерген. Бәрін өлтіріп өзіміз мына 25-ші ауыл атаман болады. Соның үшін тезірек бұл 25-ші ауылды дамытып жіберу керек. Мен танкыма отырайын. Ей, жителдер, не сендерге ауылдарын құртуға келдім мен сендерді. Не қоясың? Бұзам. Не? Не, не, не. Не. Не, не. Ей, жителдер мен хейтерлер мен сендердің ме сендерге ме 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 сендердің ауылдарын құртам. Ме сендерге ме ауылдарын құртам сендердің бәрінің. Ме сендерге ме мына малдарыңа бәрісін құртам. Өй, сендер жителдер. Ме сендерге саған, саған, ме саған, ме саған. Бетіңе дейді ма барып тұрып. Е, бұяқтарын алып құртам. Ауылын құртам мен бұлардың ауылын. Бұлар маған көп ерегісіп жүрді видеоларда. Мәңгер сендердің бәрінің ауылдарын құртам. Мәңгер. Ха-ха-ха. Енді сендер маған қайтып ерегіспейтін боласыңдар. Мә, бұяғынан құртам. Ха-ха-ха-ха-ха. Гранаталармен пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Бәрін құртам, жарамын, жарамын. Мен білем ойнаспаңдар. Ха-ха. Достар, каналға тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Сіздер үшін бұл ауылда жарып жатырмын. Ендігіде әлі біздер 13-ші ауылға да барамыз. Ха-ха-ха. Е-хе-хе, қайттық ал енді. Победа. Ұтып келдік, ұтып тастадық. Қандай болса, достар, каналға тіркеліп, лайк жазып кетіңіздер. Видео сондай қысқа болды деп ойнайтын. Ал біз де жаңа бір ауылды құртамыз, достар. Бүгін әзірше мен демалып алайын үйге барып. Ендігі ауыл құртқанда осы тентелерді істететін боламыз. Мыналар, бұл ағаштар керек емес, бұл қысқа. Қысқа уже жиналып жатырмын мен. Осындай енді шағын ауыл бұл, енді 25-ші ауыл болғаннан кейін. Мен кетті, ондай шаршадым, оны қалатын сандыққа заттарымды салып қояйын. Ядер бомбалар бізге сақтау керек әлі. Біздерде творческий бітіп қалса, олар керек болады біздерге. Басқа ауылдарды құртуға. Оқтарды салып қояйық, бұл оқтарды жайылмау керек. Мына мылтықтарын да салып қояйық. Әнекей мына алмаларды да бәрін сала салайық. Мына жағыларын есіктерін тастап жіберіп болады сыртқа. Бұларды салып тұр, жай кетірудің қажеті жоқ. Бұларды кетіне лаваға тастаймын. Бүйтіп тастай салайық. Мынаны тастайық. Опа, болды. Ал енді кіріп біздің Рекс мысал деп тұрған Рекс, Рекс, мах, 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 көш, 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 көш. Жүр, давай кеттік, сені айландырып қайтайын. Жүр, жүр, Рекс, мах, мах, мах. Рекс, жүр, достар, каналға тіркеліп өткеніңізді кетіңіздер. Ема, Рекс, Рекс, бол, бол, бол. Ей, рауа түсіп кетті. Жүр, жүр, ана қойға басасың әзір. Бас мына қой. Бұс, Рекс, бұс. Бұс деймін. Мені ұрды мынау. Рекс. Бұс, Рекс. О, тиіс. Ме, тамағын сен жейсің. Жедің ба? Жүр, үйге жүр. Жүр үйге. Кел, мах, мах. Рекс, Рекс. Бет, бет, жедің ғой. Онда Рекстің осы жерде отыра тұр мен. Емін, сүт іші, сүт іші. Да, болды. Біз өзіміздің территориямызға түсейік. Ема, мына касса кетіп бара жатқан қойшы. Ема, қойлар қандай болды? Жарайды, сағат неше болыпты? 7-ден кетіп бара жатыр уже. Мына шкафтың салып мына заттарды толтырайық. Қазір мен видео көріп ішетін боламын. Отырып алайық. Не көрсек болады? Мына мониторға, мына монитор қарап. Қазір мен бірден видео түсіріп тастайын. Жарайды, бірден ойын тартуға қоя салайын. Давай Гренни тартайық. Оп, болды, Гренни жазып жатыр. Достар, әлі Гренниден де бірден видео шығады. Оға да әлі достар кіріп тұрып лайктан жазып кетесіздер. Шықпаған видео қалай айтатын? Сағатты көріп жіберейік. Сағатты көрмеппін, жаңа 7-ден кетіп бара жатыр. Ема, огородты жинап алу керек, өсіп қалыппыз. Неше? Ой, 9:30 ба уже. Давай онда барып төсегімізге жатайық. Ема, нафиг, сонда уже кеш болып қалды ма? Сонда салсайын үсті. Аха. Ах, жақсы болсын да.